Анан жаңағы ертеңіне Құдай самас. Азанда мені посқа қойып қойды. Жолы. Қарасам азанда. Тыр, тыр, тыр дегізім мені сөтіпті. Жаңа Непірден, Непір өзенінен. Келеді. Мен қалып кеттім. Айда. Кейін алды. Жаңа әлгі не түсіп, мен түсіп анау мынау өліп атқан жолда адамда сұмдық. Сәске бәске деге жеттім артынан. Жолдың екі жағы иттап жатыр бәрі. Оған қараған жоқ әлі жөнелдік сен. Айда. Жаңа мәгөлік бөл келдік қой мәгөлік. Соны өтіп. Оған айқасып қайтадан айқасып сүйірді. Оған әлгі раны болатыным сол. Қайтадан ұрыста мәгөлікті. Оған сен жаңа 8 айын еғіп партизанға кеттім қой. Аяғы сау болды. Беларусия ғой бұл енді? Бәр Беларусияның жері. Беларусияның. Миниске ғой Минискейдің қасында. Бұл жерден қай жылы аттанып кеттіңіз? 39 жылы. 39 жылы кеттім ғой. 39 жылы ноябрьде кеттім бе? Ноябрьде кеткен шығар. Ноябрь айында кеттім. Содан как раз жаңа Польшаға бардық қой. Польшада как раз ат әскерде ойнадым ғой. Польшада Чуршин деген қаласында. Бер жағы Осипович дейді, Чуршин Осипович, Гродно дейді, Гродно әлгі әштемек шығатын. Сол жерлерде болдыңыз. Сағалаларда. 39 жылы. Латва, Литва, Эстония, Финляндия, төртеуі. Ешқандай оқшаған. Да, бір оқшаған жоқ. Көшеде шейін. Бізде мұна бара лампас, ақ. Жүргеніңді құсын қылыш салдыратып, анау бір судың жағасына жүрсең бір сұмдық енді. Жарқ кетіп. 24 сағатта ешқандай ешінесі? Жоқ, бір оғатылмай. Бәрін қаратып алдық қой. Ой, кейім сұлы қой. Мұна баста бапақ дейді қара. Кәдім, қара көлдің елтірісін. Сол бізге бөркіп береді. Сонан башлық дейді, ана басыңа кейіп алып қыста, ана бапақтың сыртынан құлағын байлап. Қатша ұстастырмасында ауылмен қат бола ма, партизан болып жүргенде қат жоқ болды? Болады. Жаздыра, жазған. Ана поштаға әлгі жазған қаттарыңыз бар ма, өлең деді? Жоқ, соның бәрін, ана әлгі өлген қарындасым, сүгіретті салып, неғып, соның біреуін таммадым ғой мен. Кегене. Жаңа өзіміздің әлі бірге жүрген жаңағы жолдастарымнан түскенде бәрі тек кегене біреу қаяққа құртып жіберген талап ақ қойған ба. Жаңағыдай аттың үстінде тұрып түскен сүгіреттерді неше түрлі сүгіретім бар еді. Біреу жоқ, біреу. Партизанда сол аттарда болды ғой, аттар. Жоқ, ат. Анау разведчиктерде болды аттар. Жаңағы көріп шауып жүретін, шауып барып келетіндер. Бірді жарымады. Соғыс басталғанда сол жерде едіңіз? Жоқ, соғыс басталғанда ол жерде емеспін. Бұйырды жаңағы өзіміздің оян егородық бар еді. Атын ұмытып қалғанды көрдім. Содан барып салдық. Минскінің қасында ғой? Минскейдің қасында жақын. Бірінші күнгі соғысты көрдіңіз ғой сонда? Бірінші айқасқан біз ғой. Бісміллә деп ұрыс басталған күні айқасым ғой. Содан аяғынан бірақ шықтым ғой. Төрі жаман қойынды бетті жаңалы. Ой, қара қарға. Оның қаяққа барып атқан білмейсің. Сөйтсем әлгі көпір, жаңағы зауыт пәбіріктерді, соларды көпірлерді, солар талқында батады екен ғой. Әйтеу өтіп ататын. Бізге ол тимейді. Аспанда қара, кәдімгі өз, тұмсығы бұлай көген, кәдім бомбадар күштер, қап-қара, дәу. Өтіп атады. Немістің өздерінің мотоциклімен еш нәрсе қарамайды. Жай, ең құрғаны белесе бет. Өлеңін айтып әкенің аузы. Сарғатып жүреді. Мына ордан кеп, яңа мотоциклінің аяғына пулемет орнатып алған. Көрсе, мына ордан бір тыр дегізеді. Барбан аяқтан бір дегізеді. Адам қой шүркеді әкенің аузы үстімен. Мына аяғынан бір тиеді, мына аяғынан бір тиеді. Сөйтіп айдап кете береді. Қорқытып, үрейін ішіріп. Ой, окей, мынау десе.
Ал енді ойлаймын сонда командирлер. Дайын емес екенсіздер бұл соғысқа өзі. Шпион бар екен енді. Шпиондар бар екен. Шпион бар екен. Шпион бар екен. Осы күні ойласам, әкең ауызы, жаңа самолет келеді әлі. Оңылдап жаңғыз ғана. Он шақын келеді. Ат десе, жұрындай түреме шейін. Атқызбайды. Атқандағандай атам ол шіркін. Ой, оо. Азай, мінендай қадап қойған ненің өзін сол автоматтың оғыма жұрындай түреді мен. Ой, оо, сұмдық. Әбден. Біз мінеді бастаған күннен аяғынан бірақ шықтым ғой мен. Аяғынан бірақ шықтым. Сол бір жаралы болдым оның бейін. Талай айқасып қызай, шен елден. Үшіндегі шен елден таң тыққамайды асай. Тез кетеді. Әйтеуде неге дарымай. Қатар осып, жүгір бәлігі айқайлап ұралап баратқаныңда асай. Қасындағылар жұрындай түсіп атады. Қанқалықта қайта. Сол алға қарай ұмтыласың қайта. Жаңа неміске қарай. Анау парлаушылар дейді. Жаңа 12 ме 11 адам мынау алдынан парлаушы кетеді. Бізгіне де тимейді парлаушыға. Олар да тимейді. Бір күні барып өшірден бәлен уақытта жаңа бәленге өтеді бәлен жерге деді. Қар бар. Сонан қарды қазып аппақ қалатымыз бар. Ананың өзін бояп алғанбыз автоматтардың өзін. Пулемет автомат. Сонан жаңа талды неғып жатырмыз. Автоматты аққа бояп аласыздар ма? Аққа бояп алады. Ана қардан қара боп көрінбейді. Сонда жаңа бір уақытта келді. 12 ме сондай барлаушы. Келіп, дүрбіні қарап. Бәрі тұрып. Немістер? Жол, мынандай жол өтеді. Біз талдың ішінде жатырмыз. Бір уақытта енді артына не қылды ау деймін. Оо! Аналар ешкім жоқ жүрді ау деймін. Өтіп кетті. Өтіп кетіп. Енді басқа бір жерге барды ау деймін. Жаңа артта. Қай жерде? Бір селода. Сол қай маңдағы? Мәгөлөптің қасы енді. Мәгөлөптің қасы. Мәгөлөптің сол енді 60-70 шақырымдай жері сол Мәгөлөптің бер жағында, шығыс жағында. Сон жаңа келіп дәл алды менің алдыма кеп тұрды. Төбе шашым дірілдеп, ой, оқ шыққанша жаным қамайды. Оқ атқаннан кейін барып басылады. Төбе шашым дірілдеп, қашан мылтықтан оқ шыққанша. Мына жақта 9 пулемет автомат, артында 9 10 шақты пулемет. Мына сплошный жатырмыз енді бәріміз. Сон кеп ортамызда тұр енді бәрі. Сон бір уақытта аналар, оо, жүрдеді ау деймін. Сон біреу енді пленге түскен енді. Қазақ па болу керек. Алдыңғы жаңа шанада. Қос шана тіркейді бұлай. Аттарын басып, кәдім бір кез келетін дәу. Тұяғы бұлай. Аяғына бұлай не қыл. Командир алдағы. Агом! Жүбердік әкеңін аузыңыз. Бұлай. Тек әлі суырған қардай болып кетті. Қарасам ешкім қамапты. Екі ат кеп әлі несін айқасып қапты. Екі шананың ат. Екеуін екі басып еді. Дым қалған жоқ. Соң бір уақытта әлі кеткен бәлелер атық қалды. Соның командир айтты. Давай, ат ұстыспайды. Бір уақытта бір құлағымнан зу өте түскен. Өкеңін ол әлі кеткен разведчиктер атып қалған. Ойбай өз адамынан не қыларым деп. Бір күнде 7-8 бе зат істеп. Бізге десанттар тастайды. Самолетпенен. Құдай самас. Тек жүргізу жоқ. Ойбай құстарды. Қия басу деген жоқ ол. Қия бастырмаймыз. Әшейін жайпап тастаймыз. Ол қайталда жатқанын білмейді, байқұстар. Жа бәріміз бірігіп аламыз да. Бір күні жеті рет насып пленін жасап. Ой қырдық ау. Жаңағы өзімізді әлгі оған өтіп кеткен пленге түскендер. Солар көбісі жаңағы арбасын айдап, шанасын айдап қызмет істеп жүр. Сол байқұстар жаңа тірдей қолға түсіріп аламыз. Олар байқұс. Кейін аянбай соғысты. Тұрам передовойға жүгіреді, қайтпай соғысады. Байқұстардың тірі қалғаны енді қалды ғой енді ақталып. Өлген өліп кетті. Оны біз артында қалдық. Аналар передовойға сақ қояды, зарлады қызы. Өлісіп береді бұрады немістерменен.
Әлік. Анан әбден аяғынан бірақ шықтым ғой сөйтіп. Не, үйде жоқ, шынасы жоқ, қайықта не аласыздар? Үйде жатамыз. Үйде? Әр селода. Селода жатасыздар. Селода келемізді әр үйге 10 адамнан бөлінеді. Сол үй бізге қашан кеткенімізше ауқатта бәрі соны мойында. Үйткені біз немізге ол елден жаңа продукт алдырмаймыз. Еккенің бәрі өзі алады. Өзі алып, өзі жинап, картошкасын де, қара бидайын да өзі бастырып, өзі грешикесін де, анау несін де бәрі өздер. Бәлен жылып неғанша, сол партизан тұрған жерінен бір-бір-бір продукт сыртқа алынбайды ғой. Өзімен өзі. Соны көйін жаңа ат. Ә, қолға түскен аттарды. Соны 6 литр самогон көгі. Бір ат сатып кетеміз бір. Жаңа шалдарға. О байқыс жерін айдап алады жазды күні болса, қысты күні болса отын тасып алады. Оны келеді де жаңа сарайының ішіне тығып қояды. Көрсе басқа партизандар келеді де қағып әкетеді. Анадан. Аңқиып қалады. Сол үшін әлгі отының ба бірдемесін тасып алады, көрсетпеген. Көрсеткен алып кетеді. Қайтадан алып келеді, қайтадан не қылады? Жаңа қолда түскен сатып кетеміз 6 литр самогонға. Окей, okay, грасс.